Белгиленген қағидаға бойсыну бүгінгі күннің ең ахметлі талап. Хам бұны терең түсінген құқық қорғау ұйымлар қызметкерлері хар күні ерте таңға өз уазипаларын бөлістіру үшін жан болады. Мілі гвардия қызметкерлерінің бүгінгі таңғы жиыны әдеттеген өзгеше болды. Мілі гвардия қызметкерлерінен тысқары міндетті әскери қызметін өтеп келген 40-тан астам жастар да қатардан орын алды. Олар Өзбекстан Республикасы Мілі гвардиясы Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқармасы бастамасыменен жұмысқа қабылданды. Бұқаралар арасында түсінік жұмысларын алып бару, ескерту беру. Міне осы бағдарда тесілі қызметкерлерге көмек беру мақсетінде жәрдемші уазипасын атқаратығыны бұл жасларға үлкен сенім білдірді. Әм Мілі гвардия қызметкерлерімен біргерікте өздерінің қызмет орларына жіберілді. Менде бүгін Мілі гвардия қызметкерлері мен пандемия дәуірінде адамларын қауіпсіздігін тәмінілігі бойынша Нөкіс қаласының блокпостларына бекітіліп атырман. Бұдан жүзде қуаншылыман. Келешекте менде осы әскери қызметшілер қатарында еліме, халқыма, пыдайы қызметкер болуға күш жігерімді аямай қызмет етуге сенім білдіремін. Жақында әскери қызметті өтеп келген бір топ жастарымыз Өзбекстан Республикасы Мілі гвардиясы Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқармасының басламасыменен жәмбетілік тәртіп сақтау жұмыстарына бекітілді. Соныменен бір қатарда бұл жастарымыз Нөкіс қаласында сол белгіленген постларда өзлерінің уазипасын атқарып, сол жәмбетілік тәртіп сақтауға үлесін қосады деп сенім білдіреміз. Демек енді олар пайтақтымыздағы блок постларда әзіргідей карантин жағдайында бұқаралардың қауіпсіздігін тәмелеу, жәмбетілік тәртіпті сақлау, көшелерде карантин қағидаларына әмел етулерін қадағалау қызметін атқарады. Соны айтып өту керек, Өзбекстан Республикасы Мілі гвардиясы Қарақалпақстан Республикасы бойынша басқармасының басламасыменен осы күнге шекем өздерінің міндетті әскери қызметіне өтеп келген 257 жас өспірімдердің бәндлігі тәмеленген еді.